Қайырлы кеш жігіттер, кешкі шайға қош келдіңдер. Бүгін бізге буын бұрқыратып шайын құятын Гүлназ Ауданбаева. Және сіздермен бірге отырып терлеп тепшіп ішетін Жігер Әзберген. Сонымен шайдан алайық, Гүлназ, шайынан құйсам. Қара ақ, сүтпен сүтсіз. Маған қара. Сүтпен. Сүтпен. Жалпы кешкі шайды қай уақытта ішесіңдер? Негізі біз өзіміз жұмыстан сол кешке ішеміз, кешке шайды. Жоқ, уақыты енді 8 мен 9-дың ортасы. Біреуі одан кеш болып кетеді. Жұмыс 7-ге дейін, 7-ден кейін үйге қайтамыз, сол сағат 8-дің кезінде әзірленіп тұрады. Сол кезден бастап. Кімнің үйінде ішесіңдер? Біз квартирант. Біз пәтер жалдап тұрамыз. Хозяйнның үйінде. Қожайынның үйінде. Ал енді отбасылы семьяларда, енді балалары бар отбасыларда міндетті түрде енді үстелдің басында отырған кезде балаларының үлгерімі, мектепте алған бағасы, сондай нәрселер талқылайды ғой. Ал өздерінің дастарханында не айтасыңдар? Екеуің айтасың, енді екеуің ішетін болып тұрсыңдар. Екеуіміз ғана ішпейміз, тағы басқалар да. Тағы жігіттер бар, бәріміз отыр. Пәтердің ақысы қымбат, сондықтан адам алдық. Неше адам алдыңдар? Екі адам. Соны төртеуін отырасыңдар, дастархан басында. Шай ішеміз. Не айтасыңдар? Жұмыс не қызық болды бүгін деп сұрамыз бір-бірімізден. Бүгін андай болды. Әр нәрсеге, болмайтын нәрсеге жарқылдап күлеміз отырып. Сосын тойғаннан кейін тұрып кетіп қаламыз. Жалпы сендер жігіттер кешкі шайды жақсы ішесіңдер, оны білемін. Өйткені жаңа маусымның ашылатындығы туралы өздерің кешкі шайдың үстінде ас үйде отырып, ғаламтор арқылы жарнама жасаған едіңіздер. Кімнің шайнегі? Ол біздің Алматыдағы жалдап тұратын үйіміздегі шәйнек болатын. Негізі асханаға бізде жақын, әбіл. Мен. Тамақ істейтінде жаңағыдай түрлі-түрлі рецептімен өз дайындайды. Интернет арқылы көріп оғымды өзім. Соның бәрін дайындайды. Тамаша? Иә, ол ішу жағын, жеу жағын. Осылар қатырады, өздері қатырады. Ал мынау қалған қастарындағы екі олар отбасылы. Әріптестеріңіз қайда? Есімдері Махамбет және Нұржан. Барлықтарыңыз Wi-Fi 25. Авторлары, жүргізушісі, сценаристері, барлығы өздері. Түсірілім тобы. Жалпы Wi-Fi 25 бұл алғашқы қазақ тіліндегі интернет шоу. Wi-Fi 25 несімен ерекшеленді? Wi-Fi 25 ол цензурадан өтпейтін сөздер арқылы ерекшеленді. Алғашқы кезде. Сосын цензурадан өтпейтін сөздерді алып тастадыңдар. Кім ұрысты? Не болды? Апалар ұрысты ма? Мама ұрысты ма? Жоқ, ешкім ұрысқан жоқ. Бұл жерде бізде басында біз сүреміз деген кезде өзіміздің ақылдасатын ағаларымыз бар. Кәдімгі жасы үлкен сол кісілерге айттық. Осындай сөздер қоссақ, бірақ жаңағы өзі телевидениеде болады ғой, пип деген дыбыспен жауып қойсақ деп еді. Жоқ, интернетке шығасындарға жаппай-ақ қойыңдар деді. Оларға бәрі болды ау дейм, жаппай-ақ қойыңдар. Шығарғалар олар, кімдері? Атын атауға болмайды. Атын атасақ, ертең бізге ренжіп қалу мүмкін. Неге айтасыңдар? Атамасақ та неге айтпадыңдар деп ренжігеде мүмкін. Тип бір адам емес, көп ақылдасатын ағаларың болады ғой. Шығарардың алдында директорды. Көмектесіп жүрген, бізге осын бастаған кезде жарнамалау жағынан көмектескен көп адамдар болды. Сол кісілермен ақылдастық. Айта беріңдер деді ғой. Иә. Бірақ сын болды ма? Сынды қарша боратты ма? Мен алғашқы шығарылымдарын өзім көрдім, шыны керек. Одан кейін астындағы қалдырған пікірлерді оқыдым. Көбіне... Өзіңіз қалдырыңыз? Жо, мен оқыдым. Көбіне қандай пікірлер? Көбіне мен ойынша оң бағасын беріп атты да. Бірақ арасында адамдар болды. Көрімаушылықтар. Сөйт бағаладыңызды. Қазақ фольклорында бар сөз ғой? Қазақтың фольклорының осы түрінен неге жақсысыздар иә, жақсымыз. Жоқ, бізде маңда болды. Жасанды болмайықшы дедік та. Шынымен ғой, ол айтылатын сөз, айтып жүрген сөз. Біз сол нәрсені камера арқылы жаңа берсек, бізге адамдардың бұлай жалт бұрылатынын білдік та. Бұл шында бір маркетингтік не болды? Жол болды та. Өзімізге қаратып алу керек болды. Өйткені жай ғана шықсақ. Ал сендер сол жобаны шығарар кезде міне осындай қолданамыз. Бір-екі бағдарламадан кейін бізді интернет пайдаланушылар көргенден кейін ол сөзді қолданбаймыз деген ой болды ма? Нақты ондай мақсат болған жоқ. Басында қолдандық, қолданған кезде міндет түрде айтуымыз керек деген не болған жоқ, жоспар болған жоқ. Келіп қалған кезде айттық, одан кейін, білмеймін, бір-екі бағдарламадан кейін өзімізге де ол қызығымыз. Міндетті болмағандықтан айтпай кете салдық. Жоқ, расында да өте жақсы көрермендер, қалың көрермендер бар, рас қой Жігер. Қазір Wi-Fi 25 туралы көп адам біледі, ұнатады, және сапалы өнім негізі. Рахмет. Жарайсыңдар. Бірінші бағдарламаны түсіретін кезде бірақ біз үйдегілерден жасырдық. Өйткені көрмеу керек енді боғыз сөзбен жаңағы балағат сөздермен шыққан нәрсені енді үйге көрсеткіміз келмеді, көбісі жасыруға тырысты енді. Мамаға айтып, мама көрдік деді. Өзім үндемей қалдым мен. Мүмкін содан кейін де шығар келесі бағдарламаларда сіздер сол сөзді қолданбауға. Жоқ, мынандай былай айтуға болады. Жаңа айттым ғой, біз қаратып алдыңдар көрерменді жетеді. Бізге оншалықты назар аударылатынын білген жоқпыз. Былайша айтқанда өзіміздің кайфымыз үшін жасадық та, былайша айтқанда ішкі немізді қанағаттандыру үшін ше, көрейікші мысалы үшін. Жасап көрдік, түсіріп интернетке салдық. 1,5 сағат өтер-өтпес біз жан-жақтан звоноктар келді. Біздің мысалы үшін танымайтын адамдар біздің жаңа контактілерімізді тауып алып, молодцы, жарайсыңдар, мықты-мықты деп. Бірақ мықты редактурадан өтетіні көрініп тұр бағдарламада. Өйткені барлығымыз телевидение саласында істеп жүрміз. Білеміз, қай жерінде шығару керек, шығармау керек. Әдептен аспайсыңдар. Иә. Ал енді сол алғашқы шығарылымдарында сіздер енді осы біздің шоу-бизнес өкілдеріне біраз тиістіңіздер ғой енді. Ренжігендер болды ма? Ешкім орып біткен жоқ па? Ренжіген ешкім болған жоқ. Ең бірінші бағдарламада мысалы үшін Динар Азаджан, Ануар Нұрпейсіп, тағы кім шықты? Біраз адамдар шықты. Тікелей өздері хабарласып алғыстарын білдірді. Тікелей екен бізге. Бәрімен Нұрмахан сөйлесетін біз өзіміз. Сынды, орынды сынды, сендер жалпы қабылдайсыңдар, иә? Иә. Орынды сынды. А орынсыз сын деген ол қандай? Орынсыз сын деген ол мынандай нәрсе ғой. Отырады да. Ұнамайды маған. Не мынау? Естеп алған деген, ол тіпті сын емес ол. Бізге де айтылады Жігер. Сон, иә. Бізде қазір сондай нәрсе қатты... Бұл не, сіздердің ойларыңша бұл не? Көрерменнің міндетті түрде пікірін білгісі келіп, өзінің туралы айтқысы, өзі туралы жарнамалағысы келуі ме, әлде расында да жанашу ма, әлде көре алмаушылық па? Мұны біз бұлай есептейміз да, бізде қарайды бірінші. Көріп болған соң, бірінші ешкім бастамайды. Кім бірінші бастайды, және оның пікірі қандай болады, соған ілесіп кетеді. Бірінші пікір жақсы болса, мақтаса, яғни, о, керемет десе, е, жақсы, жақсы дейді, біреу нашар десе... Бірінші пікірді өздеріңіз қалдырасыздар онда? Жоқ, жоқ. Біз ең басында әрбір комментті оқып жүретінбіз пікірдіше. Назар аударып, мә, бүйтіп жазыпты, боқтапты, бізді үйтіп, бүйтіпті деп. Қазір оған уақыт жоқ. Мән бермейміз. Сын айтылған сайын сендерге ұпай көбейе береді, жинала береді, рас па? Мүмкін, иә. Бірақ бізге жаңағыдағы ағаларымыз бар деді, соларды тыңдаймыз, көрсетеміз бірінші соларға. Қалай дейміз? Жақсы дейді? Иә, жақсы дейді. Бір шығарылымды жасауға қанша уақыт жұмсайсыздар? Отырып енді ол әзіл жазу деген ол оңай шаруа емес, ойлану керек. Көбінесе Махамбет ұйықтап қалады бізде әзіл жазуға. Бізде еріншек па Махамбет? Махамбет қиялдайды. Бізде былай ғой. Біз төрт жерде жұмыс істейміз, жаңа жетте жұмыс біткеннен, бірақ жұмыста отырып қалып. Сен ішіп болғаннан кейін шем. Біздің жаңағы отбасылы жігіттер бар. Олар жұмыстан отбасымен үйтіп-бүйтіп ол жақтан сұранып шығып келем дегенше бір түнгі 11-12 болады. Сөйтеміз дағы біздің кешкі шайымыз түнгі 11-12-де. Жаңа дастарханды жайнайтып қойып асханада отырамызда ақылдасамыз. Бүкіл идея түнде келеді, кешкі шайдың үстінде. Иә. Ал енді жігіттер, Wi-Fi 25-те ең бірінші көзге түсетін бұл қызыл кілем. Қайсыларың мамаларың, қайсы тойдан алып кетті? Ол кілемнің тарихы қызық. Біз негіз осы жобаны бастаймыз деген кезде, біз мүлдем кілем деген ойымыз жоқ болатын. Біз енді жаңағы зеленгі деген бар ғой, жасыл фонға түсіреміз деген ой болды, сөйтіп, монтажбен, графикамен қоя саламыз деп. Кейін түсіндік, біз графиканы білмейді. Соны түсіндікті, сөйтіп, ең оңай жолы артына бір фон қоя салу. Сөйтіп, ойландыңдар. Иә, не істесек болады. Давай, кілем дедік. Қай қылын аламыз? Базардан барып кілеміз дедік. қымбат екен келемдер қазір. Содан кейін өзіміз тұрып жатқан пәтерде соны тауып алдық. Ол негізі кілем болғанда осындай диванға жапқыш. Негізі сондай. Сондай. Әдемі қылып көрсетіп қойыпсыңдар негізі. Содан кейін кезінде бәріміздің үйімізде болды ғой жаңағыда сағат. Иә. Сол онда сондай лейік дедік. Мақтамен жасайық деген. Жаңағы келе берді олар. Процесс барысында шыға берді ғой. Битик, пластик деп. Сағатты мен өзім ауылдан алдырдым. Кей бағдарламада көреміз бейтіп. Көріп отырамыз да, мә, кілемді жуу керек екен. Кілем жуамыз, келесі бағдарламаға қойған кезде жарқырап тұрады. Ал қазір сендер Астанаға көшіп келдіңдер. 3 жігіт. Кілемдеріңмен бірге? Жоқ. Кілем қалды. Сол жақтағы пәтерде қалды. Енді қалай түсіресіздер? Звондап сұрау керек ол кісіден. Қазіргі біздің сол кезде тұрған үйдің хозяйкісінен сұрау керек. Жоқ, расында да енді студияда кілем қазірдің өзінде бар ғой, соңғы түсірген бағдарламалар. Иә. Ары қарай қайда түсіресіңдер? Алматыға барып түсіресіңдер ме? Жоқ, Астанада қазіргі жылдап жүрген пәтерімізді түсіреміз. Ол үйде кілем бар ма екен? Жоқ. Енді не істейсіздер? Кілемді алдыртамыз? Алдыртамыз, енді сұраймыз тағы да соңдап. Айтамыз, көрдіңіз ба? Апай, көрдіңіз ба? Сіздің кілеміңізге сұраныс болады деп. Біз ол кілемді ол квартирада абойдың үстіне шеге қағып ілгенбіз. Сондықтан хозяйка бізге ренжитін шығар. Ренжімеңіз. Қайталанбайды. Жігіттер мынандай бар. Сіздер бағдарламада көбінесе футболды сүйетіндеріңіз бірден байқалады. Өйткені әр команданың, әр топтың жейдесін киіп шығатын кездер болады, иә? Қай уақыттан бастап футболға әуестендіңіздер? Бала кезден ғой негіз футболға әуестенесің. Нұржанның жақсы көретін, жақсы көретін. Нұржан бізде кәсіби комментатор, жегер өзіңнің әріптесің. Рахмет. Маған толтырып қойыңыз. Әбіл Манчестер Юнайтедтің жанкүйері. Қазір Манчестердің жағдайы мүшкіл. Хуан Мануэль Мата бүгін ауысып кепті, соны естідім. Шай-шай тұрайын. Әбілде қазір не болып жүр? Көңіл кей болмай жүр ма? Иә, сол күндер. Сол күндер. Өзің қай командаға жанкетсің? Мен негізі... Галатасарайды кім бар қойдың араларында? Галатасарай ол артық форма болып қалды. Ал жігіттер, мен... Арнай, дайындалған ғой бүгін біздің қонақта. Иә, қонақтарымыз енді әзіл қалжыңға жақын болғаннан кейін ғаламтордан қызықты суреттер іздегем. Енді білмеймін. Видеоға жақсы едік деп. Енді жануартану сабағы болайын деп отыр қазір. Алдында көріп ол көріп еді. Көрсеткен жоқпын ғой. Мысалы, мына суретке қандай комментарий жасар едіңіздер? Негізі әдетте бұндай суреттерге Баян Есентаеваның кехуахуасы деген сондай комментарий. Көзінде көзілдіргі бар, мойында орамалы бар. Бәрі бар, көзілдірік бар, енді жүзу үйрену керектен сурет сақтың. Солай ма? Жүзу үйренік дей ма? Жүзу үйрену керек. Нау, жүзетін көзілдірік қойдым. Жүзетін ба? Иә, бұл мастер спорта. Ондай болса? Спорт шебері. Спорт шебері бұл ит. Жарайсың. Жоқ, жігіттер, біз негізі Махамбетсіз және Нұржансыз ештеңке әзіл айта алмаймыз. Ал мынау? Кім бірінші ваннаға кіреді деген сурет. Көрініп тұр, кімнің екінші кіретін. Немесе нәскиім қайда деген сурет, е? Иә. Нәскиді, иә. Киімдер қайда деген сурет құн бұл? Нәскиін алып кете беретін ит қой қожайынның шамасы. Осы соңғы рет ескерту жасап жатыр ау дейм. Үшінші сурет. Осы қызықты ау дейм, е? Осы қызықты. Үшінші сурет. Техника безопасности ма? Не? Не дейді ғой? Тышқан. Басында қасқасы бар. Келген тышқан мысықпен ойнайды дейді ғой. Бұл жерде... Том жерден қапқан мен дейді ғой. За секунду до дейді ғой. Жақсы. Өлігі деген бір қадам. Өлігісі келмейтін. О! Единица жоқ деген ба? Не? Сотын оны не? Бұл калькулятор. Калькулятор ма? Дәптер, қалам. Обытығы. Обытығы дайындалды. Тағы бір жылға қалды деген не ғой? Жігіттер көп бастама енді кезінде бір жерде жасалған. Сіздер де енді міндетті түрде оны қарап көрдіңіздер. Өйткені белгілі бір интернетте, ғаламторда осы сіздердікіне ұқсайтын бағдарламалар бар. Солардың барлығын қарап шықтыңыздар. Қарап шыққанда бізде былай болды. Осы интернет шоудың негізін салған Рэй Уильям Джонсон деген жігіт бар Америкада. Осыдан 4 жыл бұрын жалпы осындай видео шолудың негізін қалаған жігіт. Сол жігіттің несін қарап жүретін біз. Содан кейін ой келді, неге бізде жасамасқа? Сөйтіп те біз іздедік. Біз мүмкін бар шығар, біз білмейтін шығармыз. Таппадық. Қырғызстанда бар екен. Содан кейін бізге соңғы түрткі сол болды да, қырғыздар шығарып жатса енді біз неге қалмай қаламыз. Содан кейін шығардық. Ағылшын тілін жақсы білесіздер ме, егер сол шетелдік? Мен негізі мамандығым аудармашы. Аудармашы. Әбіл өзінің мамандығы. Сурет салам. Суретші. Кәсіби фотограф, оператор, суретші. Сіздер сонда бағдарламаны алғаш жазған кезде нені бас қоясыздарда өзір жүгіріп кеп тұра қаласыздар. Әлгінге дейін солай түсіреміз. Кейін бар, білеміз фокус шоу екен. Көп сондай техникалық ақаулар болып жатыр, өйткені телевидение істегенмен техникалық жағынан өзіміз оншалықты білмейтін едік. Светті де өзіміз қойдық, камеранда бәрін, монтажды өзіміз жасаймыз. Тойға төртеуің шығасыздар ма? Әлде тойға шықпайсыңдар ма? Тойға өте сирек шығатындар. Неге? Қазіргі негізгі табыс көзі той. Сол табыс көзі дегенге енді ғана біз сол жаққа қарай қадам басып жатырмыз. Әбіл Нұрмұқан шаршақ болған шығар, сен де сөйлесің. Сөйлеймін. Шай ішіңіз. Жақын арада 1-2 ұсыныс келді тойға деген. Мен ойланып жүрмін қазір. Жалпы өзіңіз көп сөйлемейсіз ғой деймін. Жоқ, сөйлеймін. Әбіл анау тасада тұрып ататын кезде келеді ау деймін, нағыз оқпен ататын сәтте келеді ау деймін. Жалпы сценарий бойынша. Негізі төртеуміздің бағытымыз, әзіл айту бағытымыз төрт түрлі ғой. Әбілге жаңа қойып қалатын стилді. Біз айтып келе жатамыз, әбіл қойып қалады. Жақсы стиль. Көп уақыт кетті. Көп сөз жаттамайды. Нұржанның стилі жаңағы бағыты ол ағылшынша юмор. Айтат күлет бірақ, күлмейді өзі. Өзі күлмейді. Өзі күлмейді. Көзі де күлмейді, өзі де күлмейді. Махамбеттік болмай өзі. Бетіп, салалас, сабақтас, құрмалас сөйлемдермен бейтіп әп келіп жатып, солай жеткізу. Мамандығы қандай? Филолог. Бауырсақ дәмді ғой. Өте. Мен өзім арнайы барып, сатып ап келдім. Иә. Әбіл сізде жеп отырмыз. Соңғы уақытта интернетте, ғаламторда көп талқыланып жүрген, көп ұсынылып жүрген қандай тамақтар бар? Қандай тамақтар? Білмедім енді, бірақ инстаграмаға жаңа қыздарға кірсең, көпсі тамақ істеп, өздері суретке түсіріп салды, мен бүгін істедім деп қарасаң, күйіп кеткен сияқты. Көңілдің. Әбіл, қызың бар ма жүретін? Оны айтуға болмайды. Ал инстаграмға өзің сірген тамақтарын салмайсың ба? Кіммен ба? Иә, жалпы. Ол да бір идея екен. Жалпы интернетте 90% уақыттарыңыз өтіп кететін шығарсыз. Ең көп отыратын негізі мен. Неге? Мына кісі. Таңдады отырасыз, кешкеді отырасыз. Мен жаңа қарап отырам. Болған бір интернеттен бір қызық тауып көрсетсең, бір көрсет таңғалдырайын десең болмайды да. Қарамнан қара десең, білем дейді. Қап кетесің. Соңғы рет қандай танымал тұлғаны келе кеттіңіздер, әжу аладыңыздар? Соңғы кім болды? Жертва. Сөйтіп атайсыздар ма? Біздің құрбандарымыз деп атаймыз. Негізі біз қазір жұлдыздардан гөрі қарапайым соларға да көшіп кетті. Өйткені одан ол неден келіп шықты? Біз, мысалы үшін, ең көп көрілу жағынан просмотр дейміз ғой. Қараймыз, басында Баян апай еді. Алдында лидер еді. Баян Есентаеваға арналған эпизодымыз. Содан кейін қарасақ, біз жұлдыздар кафесі деген эпизод жасадық. Ол жерде кәдімгі жастар пародия жасағанда әркімге өздері. Ол сіздердің тапсырыстарың бойынша жасалған ба, әлде өздері ғаламторға салған ба? Салып қойған, біз содан тауып алып жасадық. Қазір сол Баян апайды екі есе басып алға осып кетті да. Содан кейін ойладық, бәрібір адамдарға өзің көрген қызықты. Қызықты. Содан кейін қазір. Заттыбекті де жасадыңыздар. Иә. Зәкен ғой енді. Қазір бізде мынандай жоспар тұр. Сәл бағытын өзгерсек деген. Қандай? Атауы қалады, төртеуміз қаламыз. Кілем кетеді. Кілем түспек қойыңдар. Әзілдер көп болады. Иә, ауқымын кеңейтеміз. Қазір, ау. жоғардан айтып жатыр Нұрмахан. Әбіл сөйлесінші дейді. Әбіл сөйлесінші. Мен қызық болып жатамын. Не қайту керек па? Жоқ, Әбіл неге үндемей отыр? Нұрмахан шаршады деп жатыр. Сон. Жоқ, мен сөйлеп жатырмын ғой. Просто Нұрмахан бағанында келген кезде айтқан еді маған. Әбіл көп сөйлемейді. Бүгін менің жұлдызды сәтімдер. Биыл маған үйлену керек. Үйдегілер айтып отыр. Үйдегілер айтып отыр, қоймай отыр деді. Соған қарағанда үйде ақша жиналған ау деймін. Болды, жаңылмалады Нұрмахан өзі. Иә. Енді сенің үйленетін қыз деп жүрмін. Камераға. Жоқ, үйленетін уже үйдегілер 2 жыл қатарынан айтып жатыр. Үйлен, үйлен дейді. Кешкі шайдың үстінде айтады. Үйлен, үйлен дейді мен. Кімге, кімге дейді. Неге жігіттер жақсы әзіл қалжың араласып отыр ғой енді. Қалжыңсыз сұрайыншы, неге үйленбейсіңдер? Неге қыз көп? Нағашыларына сұрайды. Неге үйленбейсің? Не жүрсің? Қашан үйленесің дейді. Мен айтам, бір суббота күні үйленем дейді. Ал енді шындығына келсек, әзілді қойсақ, неге үйленбей жүрсіңдер? Жоқ, жылда жоспарлаймыз. Осы жыл деп. Сонда не болады? Қыз жоқ па? Әдемі-әдемі біздің сіңілдеріміз көп. Тамаша қыздарымыз, бойжеткен қыздарымыз көп. Сендердің көңілдерінен шықпай жүрма сонда? Жоқ, оларды алсақ аштан өлтіріп алатын сияқты. Оны емес. Мен баспана жағы шығар. Тек қана баспана жағы. Сол тежеу болып тұр ма? Баспана алған күні кастинг өткізесіңдер. Ой, ондай болатын болса 15 жылдан кейін шығар. 15-20 жылдан. Жоқ, енді түрлі себептер бар. Үйленбеудің. Жалпы қазір проблема ғой негізі. Бұл өзекті мәселе. Әзіл қалжыңға араластырып айтып отырғанмен, қыздар мен жігіттердің жалпы қарым-қатынасы өте өзекті мәселе. Қазір жігіттерге айтсам, қойшы тұрс қыз жоқ дейді. Қыздарға айтсам, қойшы тұрс жігіт жоқ дейді. Не болып барады өз заман? Екі жақта жүрген сияқты. Жоқ, не болып барады жігіттер? Жоқ, айт. Дұрыс қыздар бар. Дұрыс қыздар бар, біз айттық. Дұрыс қыздар бар, дұрыс емес қыздар да бар. Бізге дұрыс емесін айтасы. Бізге дұрыс емесін айты. Сағанда ма? Дұрыс емес қызға, дұрыс емес қыздар деген бұлар қандай? Жоқ ол, әзіл ғой. Біз осы тақырыпта негізі Әбіл екеуміз жаңа жыл түні таңғы 5-ке шейін сөйлескенбіз. Осы жылы үйлену керек деп сөйлесіп жатып ұйықтап қалдым. Үйлену керек биылдан бастап болды. Қашанғы Нұрмахан семен тұрған деп айтты. Нұрмахан қашанғы жолдас баланы тұра бермейсің енді. Ертең не дейді? Балаңа тамақ дайындап жүре бермейсің ғой. Қашанғы мен қараймын. Келіншегіме дайындап бермеймін ба дейсің? Иә. Мен жаңа үйленген жігіттерді қараймын өз күшті. Әйелдер келген кезде бәрін бүгін самсас деп қойын біраз сөйлесе алдына келіп бәрін кәдімгідей дайындап қояды да енді үйдің отағасы ретінде бүйтіп спокойно шай ішіп отырады. Сен келесің студент құсап. Не бар үйде жейтін деп. Бәрі саған қарайтын шығар. Не бар үйде жейтін. Жидетті Әбіл өзі тамақ істейді. Өзін тамақ істейді. Негізі егер ерте үйленіп кетсек. Жігер рахат қой үйленген. Тамаша. Жоқ, оны бәрі. Үндемей қағым. Үндемей қағым. Шай ішіп отырып қол. Жігер неге түрің сондай? Үйленгеннен соң сондай болып сондықтан да әйел көреді ғой осы мағыдан. Айта бер жігер, айта бер. Жоқ, айтарымды айттым ғой. Сендерге де тезірек отбасылы болуларыңды қалаймыз, оны тілейміз. Ал жігіттер, көп рахмет сіздерге. Шайымызды ішіп, әңгімелеріңді айтып, көңілімізді көтеріп, біраз жақсы сәт сыйлағандарыңызға бір әзіл әңгіме мүмкін. Айтып бересіңдер, көрсетерсіңдер. Әзіл айтайын ба бұнда? Кешегі әзіл, мен саған айтқан әзіл айтайын ба? Ол анекдот қой, айта беруге бола ма? Әзіл ғой? Әрине болады. Бір күн әйелі ішіп кетті түнде. Әйелге тиісіп отыр еді. Енді жаңа айттыңыздар ғой, жанұялық, семейный әзіл. Әйел түнде ішіп кеткен ғой, сөйтіп күйеуіне білдірмес үшін жүгіріп барып үйіне кірді да, ноутбукты ашты да, отыра салды интернетке. Сөйтсе күйеуі шықты да. Е, алқаш. Чимадан жатта барып жоқта деп. Мен кеше естіп қойын, содан күлмей отырмын. Байқамын. Көп рахмет жігіттер. Сондықтан шай ішейік, иә? Көп рахмет жігіттер. Әрине бұл Wi-Fi 25 өз көрермен қазірдің өзінде жинап. Шетелдерде көреді екен бізді. Шетелдегі қазақтар. Солай ма? Иә. Статистика бойынша бірінші орында Қазақстан тұр, екінші орында Ресей. Үшінші орында АқШ, Америка құрама штаттары, одан кейін Монголия, содан кейін Латвия, кете береді. жиырмаға жуық екен. Енді сендер өздерің ойлап отырсыздар қазақтар көретін шығар. Енді қазақтар шығар деп отырмыз. Бір шығарылымда қанша мың ең рекордтық қараған? Қазір 50 мыңға жуықтап қалды. Жалпы каналымыздың қаралғаны 180 мыңға жақын. Бәрекелді, көрермендерің көбейе берсін, еңбектерің жана берсін. Шында да сіздер сияқты әдемі, мағыналы, сапалы әзілайта білетін жігіттер бізге керек. Жұмыс қаластыр ма? Ана арнадан шығып келіңіздер. Сосын басшыларға айтайық. Рахмет жігіттер. Сіздерге еңбектеріңізге жеміс тілейміз.